Көкшетау қаласында өткен қоян-қолтық ұрыстан Қазақстан чемпионат мәресіне жетті. Үш күнге созылған жарыстың нәтижесінде Ақмола облысы командалық есепте жеңімпаз атанды. Чемпионатта ұлттық қауіпсіздік комитеті, төтенше жағдайлар және ішкі істер министрлері, республикалық гвардия мен 10 облыстың спортшылары қатысқан болатын. Сондай-ақ әлем және Еуропа чемпионатына үздік өнер көрсеткен 9 ер, 5 қыз спортшы іріктеліп алынды. Участвовало 250 участников. Жарысқа 20 командадан 250 спортшы қатысты. Бірінші жалпы командалық жүлдені Ақмола облысы иеленді. Екінші орын ішкі істер министрлігіне бұйырды. Ал үшінші орынды республикалық гвардия қанағат тұтты. Енді осы жеңімпаздар 13 мамырда Прагада өтетін Еуропа чемпионатына бақтарын сынайды.